Қайырымдылық адам жанының нұры. Адамның әуелден тоқмашы немесе хатшы болып тумайтыны сияқты, қайырымдылық пен мейірімділік адамға әуел баста жаратылысынан дарымайды. Дегенмен, мектебіміздегі ұйымдастырылып жатқан әрбір сабақ пен қайырымдылық шаралары бізді мейірімділікке, ізгілікке баулуда. Осыған орай, Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің өзін-өзі басқару ұйымының ұйымдастыруымен балаларға қамқорлығымызды аямай, оларды аялай білейік деген ниетпен қайырымдылық, ізгілік, демеу сияқты ұлығымдардан бастау алатын жүректен жүрекке қайырымдылық акциясы болып өтті. Жақсылық жасау парасаттылықтың айқын көрінісі. Мектебімізге келген нөмірі 7-ші Тасарық мектеп-интернатының тәрбиеленушілері мен зияткер оқушылардың бірлесе ұйымдастырған қайырымдылық концертін оқушылар, ұстаздар, қонақтар мен ата-аналар тамашалады. Қайырымдылық акциясы әрбір бала бойына сенім, жанына жігер ұялататыны сөзсіз. Балаларға сыйлық жасау, қамқорлық жасау іс-шарасы жыл сайын жалғасын тауып келеді. Қайырымдылық эстафетасы барша жанды ынтымақтастыққа, бауырмалдыққа шақырады. Ұлт пен ұлысты біріктіреді. Бала сенімінің нық болуына қадам жасайды. Қолыңнан келсе жақсылық қыл. Жасаған жақсылығың алдыңнан шығады демекші. Жүректен жүрекке қайырымдылық акциясына белсене қатысып, қол ұшын беруге атсалысқан ата-аналарға, ұстаздар мен қонақтарға айтар алғысымыз шексіз. Мектеп қабырғасынан бастап, жүрегі мейірімге толы, жаны қайырымдылыққа жақын болып тәрбиеленген зияткер оқушыларымыз алдағы уақытта еліміздің дамуына үлес қосатынына сеніміміз мол.